Рождество мейрамы Иса пайғамбардың өмірге келген күні ғана емес. Бұл адамдар өмірінде жаңа кезең басталып, оларға үміт пен жұбаныш сыйлаған шақ. Аспанда жанған жаңа жұлдыз жаңа өмір мен сенімнің басталуына үміт арттырған. Бүгінгі таңда бұл мейрамды әлемдегі 145-тен астам елдің православтары атап өтеді. 6-сынан 7-сіне қараған түн. Сенушілер үшін жылдың ең ғажайып түні. Иса пайғамбардың құрметіне орай бұл күні барлық шіркеулерде шамдар жағылады. 2005 жылдан бастап елімізде бұл күн мереке ретінде белгіленді. 25 жылдан бері Теміртаудағы Әулие Николай шіркеуі аталмыш мейрамды дәстүрлі түрде атап өтіп келеді. Рождество – это один из главных праздников христианства. Рождество христиан әлемінің басты мерекесі. Әлі есімде 1994 жылы қаламыздағы Мәдениет сарайының қызметкерлері аталмыш мерекені өздерінде өткізуге ұсыныс жасады. Әрине, басында қатты қобалжыдық. Ол кезде жаңадан ашылған шіркеу мерекелік шара өткізуден еш хабарымыз жоқ болатын. Рождество тарихы осыдан 2000 жыл бұрын Мариянаның Иисус Ғайса пайғамбарды өмірге әкелген күнінен басталған. Міне, содан бері христиандар 20 ғасыр бойы тойлап келеді. Әсем безендірілген шырша әр үйдің төрінде орын алса, сыйлықтар мен халықтық серуендер шыршаны айнала ән салып, би билеу мен карнавалдар мерекесі әні. Рождество мейрамын барлық христиандар атап өтеді. Католиктер оны 25 желтоқсан күні, ал православтар 7 қаңтарда тойлайды. Батыс елдері болса, бұл мерекені отбасы мерекесі деп те есептейді екен. Тематика, конечно, Рождество Христово. Әрине, әр жылы мерекелік шараны белгілі бір тақырыпқа арнауға тырысамыз. Бастысы осы Рождество қарсаңында өтеді. Мысалы, өткен жылдары Карлаг кезінде жапа шеккендерді еске алдық. Теміртау қаласында православ дінін ұстаушылардың екі ғимараты бар. Бірі осы Әулие Николай болса, екіншісі 1993 жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан Әулие Покровский шіркеуі. Мне думается, что у нас обстановка неплохая. Елімізде ешбір дінге қарсы әрекет жүрмейді. Бір жағдай туындаса бірден көмекке жүгінеміз. Осы уақытқа дейін ешкім бізге қарсылық көрсетіп, немесе сөзімізді аяқ асты етіп көрмепті. Бұл біздің туған жеріміз. Біздің менталитет осы елмен бірге қалыптасқан. Басқа жақта өмір сүру қиын. Себебі көзімізді ашқаннан қазақтың елінде өмір сүріп келе жатырмыз. Қасиетті Николай шіркеуі қаланың барлық тұрғындары мен қонақтарын 7 қаңтарда сағат 14:00-де Мәдениет сарайында өтетін жыл сайынғы Рождество концертін тамашалауға шақырады.